Ең үлкен нәрсе құрмет жамағат. Алланың бергеніне, шүкір қылып, соған жағдай сабыр қылатын болсақ, құлшылықтың ең үлкені сол екен ғой жаңа. Неге? Алла табарака ва тааала пендесін жақсы көреді. Енді бүйтіп қарайтын болсақ, бір адам айтып отырды, үш қызымды ұзаттым дейді, бір баламды үйлендірдім дейді. Бірақ 1 миллион теңге ақша ұстап көрген жоқпын әлі дейді да. Ол енді жасы 60-тан асып кетті, енді Құдай біледі ол. 75 Toyota Jeep мінбеуі де мүмкін ол да. Мысалы үшін де. Ал бірақ құлшылығы болса, Аллаһ субханаһу ва тааала оны ахиретін абат қып қояды да. Сол үшін пайғамбарымыз алейхиссаламның хадистері бар екен. Шірк кеткен бай болады ғой бұл дүниеде. Ең ахиретте кедей адамдар солар екен да. Егер олар жомарт болмайтын болса дейді да, қараң. Жомарт деп кімді айтады? Жомарт жоқ деген сөзді айтпайды екен ғой. Оның андай словар бар ғой, миында жоқ дегенді алып тастаған екен өзі. Жоқ, ондай болмайды екен ода. Жоқ деген. Сол үшін пайғамбарымыз алейхиссаламның жаңа не бар? Сүннеті. Біреу сізде мысалы үшін жәрдем сұрап жатыр ғой, енді 100 мың керек болып жатыр деп та. Ең болмаса 1000 теңге берсең де жоқ деп айтпа дейді да. Менің нем 1000 теңге қайтармай қойың деген сияқты да. Жоқ деген нәрсені істетпесеңіз, нағыз сүннет сол екен да. Пайғамбарымыз алейхиссалам өмірдің аяғына дейін жоқ деген сөзді айтпаған да. Біреу 20 мың сұрап жатса, мысалы 2 мың беріп, мына менен деп та. Жоқ деп айтқан жоқсыз ғой, барыңызбен жәрдем беріп жатсыз да. Көрдіңіз ба? Осыған үйрену керек екен. 1000 теңге сұрап жатқан болса, 100 теңге беріп, міне, інім, мына мені қосқаным деп та. Бұл ең үлкен сүннет сол екен да. Жоқ деп айтпау да. Сол үшін құрметті жамағат, құрметті жамағат. Не инфак қысаңыз жаңдай, дүние шығарсаңыз, Алла табарака ва тааала Құранда айтады, біз оның орнын толтырып қоямыз дейді. Ақшаңыз шығарасыз қой, Алла орнын толтырушы екен да. Мына ауа неге ада болмай жатыр да, өйткені Алла тағала бұның орнын толтырып қойып жатыр да. Дүкенде мысалы сатылып жатыр, орнына келіп толтырып жатса, таусылмайды ғой. Аллах субханаху ва тааала со берген инфак жақсылығыңды дейді. Ахиретте деп атқан жоқ. Сайухлифуху. Осы дүниеде толтырып қоямыз деп атыр. Осы дүниеде. Біреулер сұрайды ғой, "Бияқта ма, мынақта ма?" деп та. "Мынақта" деп атыр Алла тағала Құранда. Осы жақта толтырып қоямыз деп атыр да. Сол үшін ана қолы ашық байлардың дүниесі неге таусылмай атыр да? Өйткені Алла тағала орын толтырып қойып атыр да. Көрдіңіз ба? Сол үшін қарынға тағы тамақ салу үшін қарындағы кету керек екен. Одан кейін жаңасы кіреді да. Бензинге, бакке бензин құю үшін ана ішіндегіні жарату керек екен. Жағдай жұмсау керек. Одан кейін босайды. Босағаннан кейін барып құйылады ол. Алла тағаланың да дүниесі сен біреуге берген кезде орны кетеді ғой. Қайтып орын тола береді екен да, қараң. Қазақтар айтады ғой, күн қайта шығу үшін батып жатыр деп та. Бүгін ақша жұмсадыңыз, ертең күн құсап қайтып орын толып жатыр да. Алланың қазынасы кең да. Емесе шайтан азғырған соншалықты бар ғой, 1000 теңгелік бір әдемі алоэ деген суды ішкізбей қояды екен ғой. Ойбай азайып қалады ғой, бұның орнына туалетің болмағасаң болмай ма, ананасаң болмайды, сонымен қарасаң қатып қалған адамсың, бір жақсы су ішемейсің, жақсы тамақ жиямайсың жаңағыдай. Қарасаңшы, сөйтіп жүргенде өтіп кетесіз де дүниеден. Ал сен жұмса оны, Алла тағала орын толтырам деп жатыр да. Құрметті жамағат, қанша жұмсаса Аллаһ субханаһу ва тааала сонша оның орнын толтырып қояды да. Алланың қазынасы кең екен да. Субханака Аллаһумма биһамдика ашхаду ан ла илаха илля анта астағфируку ва атубу илейк. Роббима Аллаһ, мына сұхбатымыз берекелі болсын. Осы жамағатымыздың, я Роббана Карим, малы дүниесіне береке бер. Осы мешітке келіп, мына сабаққа қатысып, құлақ салып отырған мына жамағаттың Алла тағала малы дүниесіне береке бер, кәсібіне береке бер, отбасына береке бер, ұрпағынан қари ғалымдар шықсын. Е Роббым, өміріне денсаулығына береке берген, көзден, тілден, сұқтан, күллі пәлекеттен аман сақта. Қазақ еліміздің Алла ауызбіршілігін берген, еліміздің сыртын жаудан, ішін даудан сақтаған, егемендігіміз мәңгілік болсын. Басшыларымыздың баршасын Алла тағала өзінің тура жолға басқарған. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Роббана атина фид дуния хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва қина азабан нар бирахматика я архамар рахим.